Шахарымыздағы халықаралық шаңғы трамплининде жиналған халықтан ине шаншар жер болмады. Жалпы қаламызда 30 мың татар тұрады. Сабантой мерекесімен құттықтау үшін Татарстанның президенті Рустам Минихановтың өзі келді. Ол Қазақстанда өмір сүріп жатқан татар диаспорасының өнерін тамашалап, қыштан жасалған қол өнер туындыларымен танысты. Если взять вот место, которое... Менің ойымша, мына трамплиннің өзі сабантой өткізуге таптырмас орындардың бірі. Концерттік бағдарлама, ұлттық ойындар, жалпы халықтың көңіл күйі менің көңілімнен шықты. Қала әкімі Ахметжан Есімов жуырда Татарстанға іс сапармен барып қайтқан болатын. Жазғы универсиаданың дайындық барысымен танысқан шахар басшысы атқарылып жатқан шараларға тоқталды. Біз барлық жұмыстармен жіті таныстық. Бүгін ішкі істер департаментінің төрағасы универсиада қауіпсіздігін зерттеп, үйрену мақсатында Татарстанға жол тартады. Жалпы бұл жолғы сабантойға 30-дан аса жұмысшы түрлі кәдесилар мен зергерлік бұйымдар алып келді. Оның ішінде Қазан қаласынан келген зергерлердің күмістен жасалған төл туындылары да бар. Мы привезли натуральные украшения казанские. Біз Қазан қаласынан түрлі зергерлік бұйымдарды алып келдік. Ерте ғасырларда тек байлардың ханшайымдары тағатын тастар қазір қол жетімді. Біз осы тастарды күміс сырғаларға бедерлеп салдық. Әшекей бұйымдар 15 мың мен 30 мың теңге көлемінде сатылуда. Ұйымдастырушылардың айтуынша трамплин алаңына 10 мыңға жуық адам жиналды. Мереке думанды өтті, ұлттық ойындар ойнатылып, жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар таратылды. Тұр сабантой деген ол татар халқының ең керемет бір мейрамы, сондай жарқын, сондай жақсы. Енді көңіл күйіміз өте жақсы. Мен өзі анамды татарлық тәрбиелегендіктен мен өзі есім Гүлфия, сондықтан татар деген ерекше өзі көңілме жақын. Құдайға шүкір, осындай бізде той болады, басқа мемлекеттерде соғыс болады, мысалы қарасаңыз. А бізде де той, тосқан жеткізе берсін. Сабантой барысында қала тұрғындары татар халқының ұлттық тағамдарынан дәм татты. Аталған мереке енді жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылмақшы. Айжан Шамшидин, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.